Топ 3 сұрақтың бірі Назымның бәрі жақсы ма дейді. Назымның бәрі керемет. Әшейін сторисқа шықпаған себебім менде мазам болмады. Соңғы кезде что-то андай денсаулық мазалап жүр. Соны Назым уайымдады. Мен больницаға апарайын деп жүр, өзі қолына салып болмашы. Назымның бәрі жақсы. Иә, бізде барлығы жақсы. Кешеден бері андай бір бір-екі түсініспеушілік болып қалды, бірақ шешіп алдық, сөйлесіп алдық. Бізде бәрі жақсы. Иә, бәрі жақсы бізде. Иә, бәрі керемет. Ешқандай артық ой жазбай қойса екен деп ойлаймын. Назым сол настроение түсіп, қазір сөйлесіп тоже. Ассалаумағалейкум көрермендер, баршаларыңызға қайырлы күн. Еуразия бірінші арнасы Қосылайық жобасын 14:30-да жіберіп алмаңыз. Кімге үміткер келді, үміткер келген қатысушылардың таныстығы қалай болып жатыр? 14:30-да Еуразия каналын қосылу болсын. Жігіттер, ассаламағалейкум. Қалайсыздар? Бүгінгі күнді бір сөзбен сипаттасаңыздар. Суық. Суық. Бірақ қосылайық, жылулығын береміз. Эфирде болыңыздар, Евразия каналында қосылайық. Біз сіздерге суық күнде жылу береміз. Және өзіміздің үміткерімізді күтеміз. Мен өзімнің үміткерімді осы бағдарламада күтемін. Иә, осы екі жігітке келіңіздер, потом маған Оған да келіңіздер. Айдана, қайырлы күн, қалайсыз? Менде бәрі жақсы. Бізде де бәрі жақсы, өте әдемі болып тұрсыз. Стиліңіз ерекше. Бүгінгі күніңізді бір сөзбен сипаттасаңыз. Бүгінгі күнім сказочно деп айтайыншы. Ертегідей, өйткені бір қыстың, енді ғана бір қыстың лебі сезіп жатқан сияқты, ауа райы салқындап, қар жауса, бір күшті болып. Көңілге әдемі болып. Біздің көрерменге стиліңізді көрсетсеңіз. Иә. Күшті. Жалпы негізінен киімдерді өзім таңдаймын. Еркеғали, қалайсың? Сәлем, жақсы, рахмет. Аллаға шүкір. Өзіңіз қалайсыз? Бізде бәрі жақсы. Бүгінгі күнді бір сөзбен сипаттасаң. Бүгінгі күн мен үшін сыйлық алу күні болды. Бір Кімге? сыйлық алдым, күшті сыйлық. Кімге екенін уақытта келгенде көрсететін боламын. Ака айта алмаймын. Бірақ күшті сыйлық. Ұнайтынына сенімдімін. Гаян, ассаламағалейкум. Уағалейкумассалам, қалайсыздар? Жақсы. Бүгінгі күнді бір сөзбен сипаттасаң. Бүгінгі күн білмеймін, бір ерекше күн болып жатыр бүгін. Неге? Жақсы басталды. Ерте тұрып, жұмыстарымызды бітіріп, ерте тұрған еркектің ырысы артық дейді, ерте тұрған әйелдің ырысы артық дейді. Күн жақсы басталды, ерекше басталды, барлығына сәтті күн тілеймін, күндерің жақсы болып болсын. Біз де сізге сәттілік тілейміз.